атырауда шетелдік бойжеткеннің ақшасын жымқырған күдікті ұсталды жергілікті азамат владимирский көшесіндегі тұрғын үйлердің біріне заңсыз кіріп 3100 мың бір жүз ақш долларын яғни бір миллион теңгеден астам қаражатты қалтасына басып алған бау кеспе оқиға орнынан сытылып кеткенімен жауапты қызметкерлер оны қолға түсірді күдіктіден айғақ заттар тәркіленіп ол уақытша тергеу изоляторына қамауға алынды айта кетейік жалпы жыл басынан бері атырауда жетпіс сегіз пәтер ұрлығы тіркелді дегенмен көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда отыз пайызға төмендеген қазір шаһарда пәтер ұрлығына қатысты бар 15 адам есепте тұр мамандардың айтуынша қылмыскерлердің басым бөлігі жеке мүлікті үй терезесін сындыру және майыстыру кілтпен есікті бұзып кіру арқылы тонайды